Эмбектеген баладан еңкейген қартқа дейін өнерін сүйіп тамашылайтын Музарт тобы Тараз қаласында. Араға 2 жыл салып, олар мамырдың 27-ші жұлдызы күні өздерінің жеке шығармашылық концертін бермекші. Бірақ ол жайында кейінірек. Ал әңгіменің басын Сәкен Майғазиев Жамбыл жұртшылығымен амандасудан бастады. Ассаламу алейкум, аса құрметті тараздық талғампаз көрермен. Қазақстан Тараз телеарнасы арқылы сіздермен қауышқанына шын жүректен қуанышты екенімді білдіргім келеді. Музарт тобының өнердегі жаңалықтарын біле отырсақ. Өнердегі жаңалық. Алматы қаласында концертімізді бердік. Енді Тараз, қалай берді, алыс жақын шетелдердегі қандастарымызға қарағанда Алматыда 5 жыл болған екен концерт бермегенімізге. Концерт 2 күн өтті. Енді сол концерттен алған әсеріміз өте керемет. Сол рухпен осы оңтүстік Қазақстанда Мейрамбектің туған елі, Кенжебек екеуміздің туған жеріміз, жалпы оңтүстік Қазақстанға Қызылордадан бастап Байқоңыр, Түркістан, Шымкент, Тараз қаласымен жалғасын таппақшы. Жаңалығымыз сол. Енді сосын қазіргі заманауи тілмен айтқанда MP3 дейміз. Сол MP3 форматындағы өзіміздің ән жинағымыздың шығуы мүмкін халықтың талап тілегі бойынша. Ішінде ескі әндер де ескерілмекші, жаңа әндер де, жаңа өңдеумен көптеген әндерімізді сол бір ән жинаққа кіргізбек ойымыз бар. Сосын Музарттың 4-ші ән жинағы шығу керек. Бір алла нәсіп етсе бір бейнеклипте түсіріп қаламыз деген ойдамыз. Ел іші өнер кеніші дейді халқымыз. Соның ішінде жуырда өткен Алтынбек Қоразбаевтың ән байқауында музарттықтар әділ қазы қатарынан көрінді. Жалпы жамбылдық өнерпаздар қаншалықты талантты, өнерлі екенін аға буын өкілдерінен сұралық. Әлеуметтік желілер арқылы да өзім ойыммен бөлісіп жатырмын. Қарап отырсақ, сен тұр мен атайын деген не бір күміс көмей жезтаңдай әншілер өте тамаша. Кешегі 40 шақты әншінің ішінен 21 іріктеліп алынды. 21-нің ішінен енді 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар дейді. Енді шын жүйрікті бәйгеде көресінде, мен бүгін Құдай қаласа, бүгін Алла қаласа енді шешуші сәт, бүгін марапатталады. Әділ қазы орнында отыру қаншалықты қиын? Ең бір қиын жұмыстардың бірі, өзімнің онша жақсы көре бермейтін жұмыстардың бірі ол қазы болуда. Өйткені әсіресе енді бұл 18-ден асқан, 16-дан, былайша айтқанда 15-ден асқан қыз жігіттер қатысып жатыр да байқауға. Бұған дейін көптеген Айгүлек сияқты бағдарламаларда әнші болғым келеді сияқты көптеген ән конкурстарында қазы болып жүрім, өте қиын. Барлығының көңіліне қарайсың, жүректерін ауыртқың келмейді. Барлық өнерге талпынып тұр. Біздің білуімізше Сәкен Майғазиевтің бір сұхбатында қазақтың радиосының бір саласына қосқымыз келетін үлесіміз бар деп қалған болатын. Осы игі істің қазіргі таңда орындалып жатқан жайы бар ма екен? Жоқ, сол жабул қазан жабул күйінде, былайша айтқанда мұз орнынан қозғалған жоқ. Әйтпесе шын мәнінде жанымыз ашиды. Одан оншалықты нәтиже көріп жатқан жоқпыз. Шын мәнінде арманымыз да қиялымыз да өте көп. Ұлттық тілде кәдімгі стерео шығатын үлкен радиолар, толқындар ашылса деген армандарымыз бар. Иә, сұхбат барысы қызу өтіп жатқан сәтте Мейрамбек Беспаев көлденең кесе өтпесі бар ма? Ой, мен сұхбат беріп отырсам жайлап, алдан өтпеді саңыз. Ой, кешті. Мен әшін отыр екенімді отырмын. Жоқ, әңгімен жіберіп отырмын. Әрине, бұл білместік болды. Әрмен сұхбатымызды Мейрамбек жалғай түсті. Яғни жақында Музарт тобының ән кеші Тараз шаһарында өтпекші. Осы сәтті пайдаланып, Жамбыл жұртшылығын ән кештеріне шақыруды ұмытпады. Құрметті жерлестер, қымбатты әншілер қауым, Құдай қаласа, мамырдың 27-28 жұлдызында біздің Музарт тобының ән кешіне шақырамыз. Сол ән кеште бір өзіміздің жаңа әндерімізді және де репертуарымызда қоржынымызға жаңа енген әндеріміз сіздермен бірге паш етіп бөліспекшіміз. Сағындық, біраз уақыт өтіп кетті, Тараз елімізге де келмегелі. Сондықтан бір-екі жылдай уақыт өтіп кетті, шамамен. Сол кеште бір
әнімізді айтып, арқа-жарқа болып, жақсы демалып кетсекен деп деген ниетіміз бар. Сіздер келдіңіздер. Әйгілі Музарт тобы Рауан бағдарламасына және оның көрермендеріне тілектерін жолдады. Бүгінгі арайлап атқан таңдарыңыз тек жақсылықпен, қуанышпен ұштассын. Сіздерге бақыт тілейміз. Аманшылықта бақытты күндеріміз көп болсын. Сіздерге денсаулық тілеймін. Әр отбасыларыңызға Құдай береке бірлік берсін.